үшінші орынды иеленеді. 100 мың теңге. Сосын жеңілгені енді 4-ші орын алады. Былайша айтқан кезде 4-ші орын алады. 3-ші, 1-ші, 2-ші, 3-ші орынға жүлде қойылған. Сайлау әкімдігінен 1-ші орын алған палуанымыз бұл жерде қазір ақшалай сыйлықтар бар. 2-ші орын алған палуанға да, 3-ші орын алған палуанға да жүлделер жақсы қазір. Қазір әкімшіліктер мәнелер осы әр аудандағы кетті кетті мен. О, мені таза. Таза жұмыс мәдіні. Ішке шалып, кенеше жабысып алды, байқаныңыз ба? Іштен шалып жаңағы пойыздан ұстап елден итеріп артқа қарай жаңағы арқасымен тазаға жықты. Қызыл шапан болғанда мойындап тұр өзін жығылған. Міне осы жарыста Қарасай ауданының іріктеуінде Жетісу бөрісіне Байсұлтан Баян 3-ші орынға ие болды міне осы жарыста. Баян бауырымызды құттаймыз. Енді ортаға міне Ақтығайқас. Ақтығайқас, Салманов, еркін шығып келе жатыр. Мынау Айтов Ернар бауырымыз. Қызыл шапан палуан Салманов еркін. Көк шапан палуан Айтов Ернар. Енді екі балуанның өнерін тамашалайық. Екеуі де міне финалдық кездесу. Кім екеуі де енді былайша айтқан кезде Жетісу бөрісіне қатыса алатын жігіттер ғой бұл екеуі де. Екеуі де барып осы Жетісу бөрісіне қатысады, өтетін. Күштер сынасып. Ол жерде де жақсы-жақсы палуандар облыста, әр ауданда қазір іріктеліп, бағанда айтып өтті, іріктеліп, осы жарыстар өтіп жатыр. Әр ауданда осы Алматы облысы бойынша аудандардың бәрінде іріктеу жарысы өтіп, қазір екі палуаннан Сақадай Сай осы Жетісу бөрісіне дайын тұр. Ал облыстың өзінде палуандар, жақсы палуандар бар. Мына жерде айттым ғой, бағана ана бір неде травма алып қалды негізі, осының алдындағы неде жарақат алды негізі, бірақ білдіргісі келген жоқ болатын. Әлде бұрыннан бар ма еді бұл жарақат? Бұрыннан кішкене жарақаты болып жүрген палуан, бірақ енді басымдық екенін көрсетіп тұр ғой Салманов, қызыл шапан палуан. Шар шақпалды бір жағынан дізесі де кішкене, міне қазір қайтадан тұрып күресу керек. Күреспесе бұл жерде 2 минут уақыт беріледі. 2 минут уақытта дәрігердің көмегіне жүгініп жаңағыдай жарысқа шықпаса жарыстан шеттетіледі палуан. Міне жаңағы бағанағы айтып отырған палуанымыздың бапкері ғой. Бапкері міне жаңағы Майшықов деп бағана айтып өттім ғой. Мына аяғына массажын жасап қазір жіберіп кетеді. Майшықов Өмірбек. Осы Қарасай ауданының атын қорғап неше жыл бойы күресіп жүрген палуанның бірі. Бүгін бапкер ретінде келіп отыр екен ғой. Бұл қазір бапкер болып кішкене осы ересектерді дайындап қазір көптеген жарыстарға барып өзі де қатысқан болғаннан кейін жанашыр бір жағынан. Иә, мына жерде міне екі балуан кішкене тіресіп жүр. Ана қолын тіреді мына Айтов Ернар. Әлде бола ма олай ұстай беруге? Екеуі де дұрыс әдіс нәтижесіз міне. Енді мына жерде бір байқағаным, мысалы егер осы аяғының ауырғанын пайдаланып басқа бір не спортшы немесе балуан болғанда бағана ана аяқтан ақырын теуіп бірдеңе жасайтын еді. Мына еркінге риза болып отырғаным ана аяғына мүлдем тиісіп жүрген жоқ, ана ауырып тұрған аяғына, байқайсыз ба? Өйткені ойладым жаңағы қазан аяғына тиеді ау деп, жоқ тигізбей жаңағыдай ана аяққа ана жерден ана қырқа салып жаңағыдай жасауға болады ана өзі нетпесе, бірақ ана аяғына тиісіп жатқан жоқ, байқайсыз ба? Өз айтасыз. Бұл енді бір жағынан қарсыласы сыйлаған өзі сенімді болып тұр ғой бұл жерде қазір қызыл шапан палуан. Мына көк шапан палуанымыз қазір айтып кішкене дізесі бір жағынан ауырды, бір жағынан жаңағы кішкене қашқақтап күреспей жүр мына жерде. Қазір ескертіп алып қалуы мүмкін.
өспей жүргені үшін. Қараңыз енді, анау қанша мүмкіндіктер бар анаған жасауға жоқ. Жоқ біз де, еңкейіп, екі қолмен тіреп ұстау болмайды мына жерде. Ескерту беру керек. Ескерту берілді. Күреспейді көк шапан палуанын. Жаңағы үшінші орын кішкене қызықтырақ болды ғой деймін бізге көрермендерге. Енді ол ақтық айқаста палуандардың бәрі мықты болғаннан кейін осылай бірін-бірі аңдып кішкене осылай белдесіп дейсіз, өзінің ерекшелігі бар. Ерекшеліктер болады. Финалдық кездесулерде өзіндік. Мына Ернардың кішкене жарақат алып қалғаны дұрыс болмады. Иә, енді көрермендердің есіне сала кетейік, бізде бүгін қонақта ұлттық дәрежедегі төреші Қуандық Қайрат. Мынау финалдық кездесу Қарасай ауданының қазақ күресінен Жетісу бөрісінің облыстық турниріне аудандық іріктеу. Бұл аудандық іріктеуге жаңағы бағана айттым ғой, Іргелі, Алғабас, Таусамалы, Райымбек, тағы басқа ауылдардың балуандары өз өнерлерін көрсеткен болатын. Соған міне аяғына дейін міне барлық балуандарды жеңіп ақтық сынға жеткен финалистер бұл Салманов Еркін және Айтов Ернар деген бауырларымыз. Салманов Еркін бұл қызыл мына көрттешеде, Айтов Ернар ол ана көк көрттешеде, мына аяғын кішкене ауыртып алды. Меніңше енді бұл арада ешқандай жаңағыдай нелер жасалмайтын сияқты, жаңағыдай әдістер, өйткені көрдіңіз ғой, Еркін ана қарсыласын аяғына тепкісі келіп жүрген жоқ. Ал енді Ернар ол аяғының ауыруына байланысты ол да жаңағыдай әдіс жасай алмайтын сияқты. Міне бапкері қобалжулы өмекең қобалжып отыр. Әрине көзден бірінші орын бұл ұшып бара жатыр. Дұрыс айтасыз. Бапкердің жаңағы қазақ күресінің ерекшелігі бұл жерде барады айтып өттім. Әр бапкері мына бұрыштан шыққан кезде қолдарында қамшылары болу керек. Егер мына жерде әдісі дұрыс бағаламай жаңағындай кішкене түсініспеушілік болып жатса, қолында қамшысын ортасына лақтырып жарыс тоқтатып өзінің түсініспеушілік болған жаңағы осы әдісін бағаламай жатса, соны барып сол бір дұрыс жасалмаса жаңағыдай жаңағы осыны шешуге болады. Ал егер де қолында қамшы болмаса, ол ешқандай тоқтатудың да ол жерде жаңағындай рұқсат етілмейді оған. Қамшыңыз болмаса түк айта алмайсыз ғой, былайша айта алмайсыз. Келсең қамшымен кел де дұрыстап әңгімеңді айт. Солай ғой, қазақ күресінің өзінің ережесінің бірі сонда. Ереженің ішіне кіріп жатыр бұл. Міндетті түрде қамшы болмаса жаңа қапталмаға бапкер шыға алмайды. Шықса да артық ауыз сөйлеп жаңағындай төрешілерге мешет етуге оны бөгет соған қол жоқ. Міне мына жерде Еркін бір әдіс жасағысы келіп жүр, бірақ оны Ернар жасататын емес. Енді ақтық айқас қазір әр жаңағыдай не бағалы дейсіз ғой, әр уақыттары нелер санаулы. Міне қайтадан күреспейді көк шапан бала мұны айтып қазір шаршап қалды ма, әлде тізесін ауырғанына байланысты ма. Міне қызыл шапан бала өз өзіне сенімді бағанадан бері. Уже екінші үшінші ескерту алып жатыр. Иә, өстіп жүріп иә міне бөбапайы өстіп жүріп Еркін өзі төсіп қала жаздады. Иә, Қайрат мырза, бұл жерде жаңағы бағанада айтып өттім, Алматы облысының белді жаттықтырушылары бізге қонаққа келіп отырған жаңағы Күлпейісов Қуанжан ағамыз және Алматы облысынан жаңағы Иманғалиев Ерлан келіп отыр. Бүкіл енді осы Күлпейісов Қуанжан ағамыз жаңағы өзі төрешілік ретінде келіп отыр және жақсы біздің облысымыздағы жаттықтырушылардың атын, фамилиясын аты жөнін айта кетейін. Жаңағы айтыңыз. Рауанов Қапар аға бар, мына жерде жаңағы Абыханов Темір бар және осы Смағұлов Айдын қазір қазақ күресінің аға жаттықтырушысы осы жастардың. Міне финалдық кездесу аяқталды. Бірінші орынды жаңағы
Еркін бауырымызды, Салманов Еркін. Еркін бауырымызды осы жеңісімен құттықтаймыз. Бапкер Тілек ағамызды да құттықтаймыз. Ауыл әкімін құттықтаймыз, сол ауылдың әкімін. Енді Ақтағай қасқан бірінші орынды жеңіп алды. Енді бұларға мықтыларға жетеді ғой. Көрсетілімді оның арғы жағыстамыз. Қазір марапаттау болады қазір. Е, міне, марапаттау. Аян бауырымыз мен үшінші орын алды. Екінші орында жаңағы Айтов Ернар. Ернар алды. Бірінші орында Еркін алды. Е, Қайрат Мырза, ел сыйлаған азаматсыз. Алдағы жүрісіңізге жүрім тілеп, еліңізге, халқыңызға адал қызмет ете беруіңізді тілектеспіз. Ойыңызды бөлісіп, ашық жарқын пікірлесіп қойған сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Осындай додада жеңетін жаңағындай жеңімпаз, жаңағындай бапкер болыңыз. Осылай өзіңіздің басқан жігіттер шыға берсін. Жақсы, бүгін жарыс өте жақсы өтті. Палуандарымыз жақсы дайындалған. Енді олардың жүлделі орын алуға өте күтеміз осы орындарды. Біздің ауылдан Салманов Еркін Черниязұлы жас спортшымыз қатысты. Елбасының биылғы жолдауында айтып отыр ғой, Қазақстан 2050 бір мақсат, бір мүде, бір болашақ атты жолдауында салауатты өмір салтын насихаттау дейді. Сондықтан біз жастарымызды алдыға қарай тартып, жастарға көп көңіл бөліп, осылай құрметтесек, біздің болашақ жастарымыздың болашағы алда болады деп ойлаймын. Өзі де біздің де жүрегіміз ауырды, баланың күресуіне байланысты өте үлкен дәрежеде көрсеткен үшін мен балаларыма ризамын. Болашағы бола берсін. Енді асығын өтетін жетісу бөрісін ұтып алсын деп мен сәтті сапар тілеймін бұл балаға. Бапкер мен емі өте жақсы дайындады жарысқа. Тірге жете берсем ба деп жүрмін. Абыройды қолдан бермейсің ғой. Абыройды қолдан бермейміз. Қарасай аудан атын көтерсек ба деп жүрмін.